Алматыда олимпиада чемпионы Дмитрий Баландиннің көлігі айнасыз қалды. Қылмыс орны бір жыл бұрын Денис Тен айна ұрлармен алысып қайтыс болған жер. Спортшы бірден полицияға хабар беріпті. Айнасын ұрлатқан көлікті Баландинге 3 жыл бұрын Алматы әкімдігі сыйға тартқан. Олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин 30-шы наурыз күні көлігін Құрманғазы көшесінің бойына қойып, осы маңдағы мейрамханадан достарымен бірге тамақтануға кірген. Дмитрий Баландин көлігінің айнасы ұрланған тұс, белгілі спортшы Денис Теннің ұрылармен арпалысып қаза болған жерінен онша алыс емес, осыдан 100-150 метр жер. Араға 8 ай уақыт салып, айна ұрылар қайтадан жорықтарына шыққан сияқты. Немесе бұл жолы елге танымал тағы бір туғаның көрігінен айна ұрлаймыз деп назарға іліккен. Полицияға бірден хабар бергенмен Дмитрий Баландин қылмыстық оқиғаға қатысты пікір айтудан бас тартты. Жаттығуым бар, жүзуге барамын деп тілдескісі келмеді. Ал Денис Тен қазасынан кейін Қазақстан полициясына реформа жасау керек деп бастама көтергендердің бірі Ерлан Нұрпейісов көлік бөлшектерін ұрлау еш азайған жоқ деген пікірде. Бұл полициядағы созылмалы дертке айналды дейді. В принципе, все знают, что если хочешь купить бушный... Қосалқы бөлшек іздесең, Алматыдан табуға болатын бәрі жақсы біледі. Себебі мұнда арзан оңай табылады. Сұраныс бар жерде, тауар да бар. Меніңше, бұл жолға қойылған бизнес. Оларды қорғайтын қолдаушылары да бар. Қоғам министрліктен, қала полициясынан бұл сұмдықтың қашан тоқтайтынын, кім ұрыларды тайраңдатып отырғанын сұрай беру керек. Қоғам белсендісі қылмыстың бұл түріне полицияның шамасы неге келмейтінін түсінбейді. Полицияға өзгеріс енді деп айту әлі ерте деп санайды. Бірақ Алматы полициясы екінші тәулікте Баландин айнасын өптеп кеткен ұрыны ұстадық деп хабарлады. 33 жастағы Алматы тұрғыны дәл сол күні тура сол маңнан тағы бір қымбат көліктің айнасын ұрлағанын мойындапты. Бұған дейін 3 мәрте сотты болған күдікті өз пәтерінде ұсталды. Оның заңсыз әрекеттері бейне камераға түсіп қалған. Оны ашып айтайық, осы қылмысты ашуға бізге бейне камералардың көмегі, бірден бір көмегі септігін тигізді. Қазіргі таңда бұл азамат ұсталып, қамауға алынды. Бірақ полиция өкілі камераның кімге тиесілі екенін айтпады. Ал жыл басынан бері полиция 83 ұрыны ұстапты. Қайта сатылымға шыққан 51 көлік айнасы, 14 көлік шамы табылған. Дмитрий Баландиннің айнасы тергеу жұмыстары аяқталған соң өзіне қайтарылатын болды. Жарас Ниязбек, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.